Ас тапшыруын башлыйбыз ноябрь азагында әниләр көне. Аның исеме Алсу ул, 3 балы әнисе үз мәшгүл уңган булган хатын-кыз. Аның үрнәгендә без әниләргә багышланган тапшыруны әзерләргә булдык. Һәм без башлыйбыз. Исәннәр мисез? Исәмсез алсын. Ничек хәлләрегез? Алсу белән Руслан гаиләсе белән хатанша башлыйбыз. Аларның 3 бала дип әйттем инде мин. Кызлары, димәк, зур кызлары. Зур кызларыгыз дидеме? Зур кызлары Айсылу. Безнең средний, безнең кем әле ул? Азамат. Азамат һәм Ильяс. Ильяс. Мин күп балалы әни булсам, басарым монда. Мин күп балалы булсам, как-то нашлайрак выглядела бы. Мне идет Тимур. Да. Вот такая молодая мама. Но бу минем балалар түгел, мин бер генә кыз, һәм без хәзер менә шушы балаларны дөньяга тудырган Алсу белән якыннанрак танышачакбыз. Айсу художественный школага йөри икән. Кашаннан бирле ясыйсың, Айсу? Монда Алсу белән танышырга килгән кызларның шөгыльләре тагы да кызыграк булып чыкты. Кашаннан бирле ясыйсың? 2 ел. 2 ел. 2 ел уже. Айсулуға 11 яш, әмма инде аның өзінің шақси выставкасы болған жәмәғат. Мұндағы матурлықны көріп кетірге керек. Ильяс, әнейін нендей сенің? Алсу. Ярар. Нендей сен ол? Татарскі. Татарскі, татарскі. Алсу өзің татарскі. Қойан сен өзің, қойларда туып өстің, өне әлметтен ешек түпіләндігіз. Неше үшілі 3 бола, яш болған қорамастан 3 бола тәрбиелеп өстіруге мәне еріштігіз. Енді әлметті кішкенеден туып өстік. Жейлерін әвейді, олда біткері едік. Үш балалы, енді нешләптір мен бик кішкене болған вақытта, ол кенде менің балалар көп болырға тиешті бойлайдым. Алсуының зур бір шығылы бар, әйбәр шығылы дейсәң да бұла, ол бүнгі күнде өз мәшғыл. Шулай бет, қоян келді ол идея мені Алсу. Нешік сен шушындай ішіңді тошылап, өзіңе, өзің ішлерге ауладың? Білмей, менің малайлар туғашты, нешләптір уже хатын-кызлар іші білен шығылленәсі келді. Уже өзімді матур кеситәсі келді. Вот нешләптір қыздан сон олай болмады. Уже начальник әтеліні болып ішлеу, бірді қызықта түгіл, қызығы да бітті. Түркия барғанда серпантин еді. Серпантинна барғанда куркыта енді, куркам енді, куркам өзім. Мейтам, Алсу тынышыла, мені қазір нәрселер көресің? Терезеге қоралы, терезеге қоралы деп, шулай бара-бара есіме мені, нешіліп де олықлар бейлемесің сің деп, келді, қойттым да тезірек Түркиядан, Разилеге барып, Қозанға барып, Разилядан үйрендім. Алсу көп қырлы талант иесі, мен атаған бір қат инанды, мен әшушінді шоколадтан, мен әшушінді фигуркалар ясау курсларда өтіп қайтқан. Біздің Алсының тағын бір қынары бар, ол біздің бұш вақытларында тіге. Бұш вақытларында тігесің ма, Алсу? Бұл енді көңіл үшіндір, тыныштану үшіндір. Тыныштану үшін әйе. Бұш вақытта әлі үлігірек тіге матур-матур жіңіл именно өзің башыңа келген ендедір идеяларыны әзірек тігі біленді бош қарасы келе. Мен мұнда келіп күрәшті нәрсеге ектебар еттім. Мұнда абойларға язырға әрі специалны. Жүнді абойлар алғанлар деп оңнадым. Үш бала әнесі Алсудан лайфхак. Балалар өскенде мен әшушінде абой аласыздағын. Оларында ясыларда қам өзіннен өзі дизайнерске, жүнді декор, дизайнерске абой келіп шыға. Мені жәмәғат лайфхак. Балашағам еске түшті, мен бір уақытта да ручық көбілен стенаға язырға рұқсат етмеген әрі етенелер. Мен ғазір өзімнің балашақта қиялымын тұрмыш қошам. Мұнда нәрсе тіресің, жұны язырға яры. Қазір біз Айсулу үрнәгінде яулық бәйлерге үйренешек біз.
Акчага дисе да, бүгүн ул мага бушка гана мастер-класс, кичине гана бир өлүшүн, мотор чыксын үчүн жолук баштап турсун үчүн мына шуну көрсөтөм деди. Хам биз кеттик, баштайбыз. Ийгилигинде чечтин демек, жыярга керек, хам нерсекей андан соң иштейбиз. Андан соң шапочканы кийгизебиз. Жолук туда-сюда жүрмөсүн үчүн. Шапочка мына бир сыр шул болуп тура экен. Объем болсын үшін баштың түбесінде, оны яулық бейліп үрген қызлар білелер енді, мен әшінде мақсус шапочка резинкада кереге керек. Міне, қоян нешік башларға керек демек? Біз қазір нінде деп атала мені бұзар ясы? Йолочка білен. Біз қазір йолочка білен ясыйбыз. Демек, яулықның бір үшін, мінен бұ башқа бір кітірге керек. Мұндай бейлеуіні көбірек никахларға, мәжілістерге мотор еттіріп барасылар келе бетінді күшілердің мәжілістерді. Әр бір күшінің мотор боласы келе. Йолочка әзір, қазір енді біз аның орты моторлайбыз. Алсу, қазір мұна біз нәрсе әзірлейбіз, мұна бұ енді біздің никах қызы деп ойларға керек, никахқа келген айсылы. Қазір мұна біз фата ясыйбыз, шылай бет, мұна шылай еттірсек, әлі фата да бұла демек. Ие, фата да бұла. Мұна шылай таған екі йолық болса, обычын екі йолықтан. Потому что никаха укыганда обязательно мойынны ябырға керек. Алсу, әміне, не үшін сен шушы ішіні өзіғы мәжғол болып тіркеліп, мәне шушы 4% бетінде емін налог түлерге ойладың. Нәрсе бір ауылсы, әміне, үстінлігі бар мәне оның? Мені өзім үшін тегі государство алдында, тегі кішілерді алдамас үшін, әйе, мен тегі шулай ішлем деп көрсетем. Бір нінде оның. Қошып үшілеу, мені наоборот көбірек тегі нагрузкаға тұры келе, бір әрсе келсе, бір әрсе неше керек болса. Абылай мен кішілердің үшілімде чекларын кімге керек выдаю. Кішкенегіне айсыл, никаққа бара қолса, оңа яулықны кім бейлі ешеген енді біз білеміз. Дунда хасана тауа фида хидати хасана тауа кына газабенас амин аллахыдбыр. Молодец, мен ашылды заманалар жетті. Хазір балалар бізден көбірек біле, хам хазір балалар өзі-бізіні үйреттелер. Нәрсе жетмей әнилерге? Любви. Мен шылай жемағат. Мәхабәт жетмей бізге. Бізге балалар да мәхабәт тілейм. Бізді шуны тіліп қалабыз. Әнилер күні білін. Көңілігіне тапшыру кеп шақты біз енді әлбәтті Алсының қаманың ері Русланға үшін көңілден шыжы тапшыруда түшірге әрисалық берген үшін рәхмет әйтебіз оларының ғойләсіне, балаларына ұңғышлар тілейбіз. Шынан да қатын қызының бүтін моторлығы, бүтін күркі, она болы да бейрен білен қадірлі әнейлеріміз. Кесе тапшыруда шырашырбыз. Сау болығыз. Я не могу, у меня черный костюм, мне же еще сниматься надо, қара мен үшін қабатырды. Это вы будете пить чай это со шарлоткой? Конечно, будем. Тоже хорошая вещь. Кого-нибудь поздравишь, давай, будь настоящим мужчиной. Чего?